Assalamualaikum, қалдарың қалай, жақсы ма? Мен міне табиғат тамашалап жүрмін. Кеше шамба демалған, кеше ыңғай болмады. Қазір былай анау жаққа барып, мына таудың басына шығып кетсем екен, анау бір 2 километр жүріп келсем. Жақсы екен, тып-тыныш. Сағынып қалыппын, биыл бірінші рет келіп тұрмын. Еркін тыныштандырып, таза ауа жақсы екен. Что там өзен тишина ма? Рахманир-рахим. Мейірімді, рахымды Аллах Тағаланың атымен бастаймын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Құрметті жамағат, құрметті ағайын туысқандар, мұсылмандар. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде ескертіп айтады. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ва ма халақтул джинна вал инса илля лиябудун. Мен адамзат пен жындарды өзіме құлшылық ету үшін ғана жараттым деп келеді. Яғни Алла Тағаланың бұл өмірдегі адамзаттарды және жындардығы жаратудағы мақсат біз Алла Тағалаға құлшылық ету үшін ғана жаратылған екенбіз. Оның адамның қасында сонымен қатар жындарды Алла Тағала өзіне құлшылық ету үшін жаратқан. Алла Тағалаға менің жүрегім таза, мен Құдайға сенемін, мен Құдайға деген арам ойым жоқ деп осы сөзбен айтып жататын адамдар, бұл тек қана тілмен емес, жүрекпен сеніп, иман келтіріп, ісімен де Алла Тағалаға көрсететін болса, иншалла, ол да бір Алланың алдында толыққан иман болып есептеледі. Дегенмен де пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтып кім ла иляха иллаллах деп айтатын болса, ол адам жаннатқа кіреді деп келеді. Әлбетте, ла иляха иллаллахты айтқан адам түбі иншалла Алланың қалауымен жаннатқа кіреді. Бірақ та Алланың алдында толыққанды иман келтіруші құл болу үшін Алланың бұйырған амалдарын істеуге асығу керек. Себебі Аллах Тағала бізге осы мұсылман баласына ислам дінінде осы 5 нәрсені негіз етіп берді. Біріншісі Аллах Тағалаға иман келтіру, екіншісі 5 уақыт намаз, үшіншісі ораза, төртіншісі шамасы келген адам зекет береді, шамасы келген адам Алланың Каабатуллаға барып хажға жасайды. Біз Аллаға иман келтіргеннен кейін Алланың бұйрықтарын орындауға асығуымыз керек. Яғни қауымдарымыздың айтады ғой, негізі екі нәрсе бар. Ол сену бар, және сенген нәрсеге еру бар. Алла Тағалаға сеніп иман келтіргеннен кейін бізге Алла Тағаланың Құранына және пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям сүннетіне еруімізге тиісті болып келеді екенбіз. Мына Абу Бәкір кердері деген бабамыз бұл өмірде өмір сүрген. Сол бабамыздың кейінгі мұсылмандарға өсиет ретінде сүйінші сұрап кеткен бір өлең жолдары бар екен де, иншалла. Келесі кезде де бабамыздың бір өлең жолын айта кетейін деп едім. Бабамыз айтады ғой, бұл өмірге мұсылман болып туылып, мұсылман болып өтіп жатқан адамдарға, жалпы өзіміздің қазақ халқының ішінде осы мұсылманның жолын санатындарға сүйіншілеп айтқан бір өлең жол бар екен де. Сонда бабамыздың бір сөзінде бүйтіп айтады: зор сүйінші айтайын мұсылман болып туғанға, ләббайке деп рухым хаққа мойын сұнғанға. Шүкір еттің жарандар, жақсы мал шалып құрбанға. Тақара тауып намаз қыл, суын құйып құмғанға. Зекет беріп хажыға бар, айналмаңыз құрмалға. Дүниеге айналып, Тәңірі берген дәулеттен мақшар күні құр қалма дейді. Яғни, осы 5-6 шумақ өлеңнің өзі тұнып
тұрған шариғат қой. Шариғаттың ақида негіздерін, мұсылманшылықтың түп тамырын негізделетін осы ақида мәселесімен айтып тұр. Болашақта Алланың алдына барғанда махшарға, яғни махшар деген сөз жиналу алаңы дейді ғой, жиналу күні дейді, яғни қиямет күні айтып отыр ғой. Сол күні, махшар күні Алланың берген дәулетінен, яғни Алланың мейірімінен, рахманынан, Алланың жәннатынан құр қалма деп отыр ғой. Яғни бабамыз зор сүйінші айтайын дейді. Бұл жай ғана сүйінші емес. Зор сүйінші сұрап жатыр ғой. Иншалла осы өлеңнің мән-мағынасына кішкене ойланып толғанатын болсақ, иншалла шариғаттың негіздерін түсінуге бір себеп болады иншалла. Қалдарың қалай? Nene takarat olasın mı? Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Suudeyin keremet болып тұр ғой. Allah'ın жақсында Yıldız табиғатқа шығып тақарат алған. Alhamdulillah, Allahu Ekber, Allah'a şükür. Alhamdulillah, Allah Teala Kur'an'da وَاِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَاِنْ شَكَرْتُمْ deydi. Eğer şükürsüz geçsinler Allah Teala arttırabilirim deydi o. Elhamdülillah, elhamdülillah. Allah'a şükür olsun. O şekilde siz vermedi Allah'a şükür. Osuna tabiatı görüp, kazıları, elhamdülillah. Öyle keremet değil. Allahu Ekber. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات